жаймен кіріп жатыр. Сегізден кіріп. Дыбыс тексерейін. Адамдар көріп жатса, келген адамдар қош келдіңіздер деп. Дыбыс естіліп жатса, жазып жіберсін. Дыбыс бар деп. Бес болды бастайды. Это босатып сообщение келеді. Мен жанайын сұрайсың. Тоғыз адам көрді. Дыбыс бар ма екен? Ал енді дыбыс болса жазып жіберіңіздер. Қош келдіңіздер, құрметті өнерсүйер қауым. Мен лекция концертімді бастай берейін, уақытты алмай. Неге десеңіз, бір аспаптың тарихы ол 30 жылдай оқу процесінде, оқу жүйесінде жүрген ар жағында тарихы бар. 30 минутта, 30-40 минутта біте қоймас, арасында ойнап өнер көрсетеміз. Сондықтан дыбыс естіліп жатыр ма? Дыбыс естіліп жатса, қалай екенін жаңағы белгі беріп қоярсыздар, құрметті ағайындар, достар. Негізінен бұл жерде музыканттар жиналар, музыкант еместер де бар. Сондықтан мына шертер деген аспап, бүгінгі лекция концертінің аты шертер аспабының тарихы, даму жолдары және ортеке өнері. Шертер дегенде біздің қазақтың негізгі аспабы домбыра, қобыздан басқа көп аспаптарды жалпы музыкант емес адамдар біле бермейді. Ал жалпы біреуі білмес, біреуі білмес. Мысалы айтайын дегенім, бізде Қазақта осы оркестр құрылғанға шейін 4 аспап болған. Домбыра, қобыз, сыбызғы, дауылпаз. Ал енді осы күнгі көптеген аспапты қазір тарихын айтып жатыр. Сол шертер деген аспаптың осы соңғы жаңағы бізге осы фольклорлық аспаптарға ене бастаған алғашқы қалыпқа келтіргені 60 жылдардың аяғы болса, одан кейін 20 жылдан кейін біз оқу процесіне орсақ, одан кейін 30 жылдан кейін сол кездерден бергі аспап әлі де халыққа көп тараған жоқ, бірақ оркестр ансамбльдерде бар. Енді мен осы шертер аспабы дегенде, шертер деген, шерту деген сөзден алынған деп айтады. Негізгі осы аспаптарды дүниеге алып келіп қалыптастырған өнер зерттеуші Болат Сарбаев. Бұл аспап одан да басқа халықтардың аспаптарына ұқсас. Айтайық,
Шор деген халық бар, оларда Шарты Қобыз, Тофалар деген мына Алтай жақта халықтар бар, кішігірім халықтар біздің түркі тілдес. Оларда Черчен Қобыз, Чарты Қобыз, және де осы біздің қырғыздардың өзін, қомыздың өзін шертмек деп атаған кейбір жерлерде шертмек берейін дегендей. Енді шерттер үш шекті аспап болып қалыптасқан. Енді сол үш шекті аспап болғаннан кейін біз мына негізгі осы күнгі тарих дейміз, біз осы оркестрден бастаймыз ғой. 20 ғасырдың бас жағынан Ахмет Жұбанов атамыздың, Василий Андреевтің оркестр құрған негізінде аспаптарды жинап оркестр құрады. Домбра прима, секунда, альт, тенор деген сияқты, ортасында баритон болған сұхбат, пикколо деген бар, 80 адамға бір пикколо жарайды деген. Ол да қазір ойналмайды. Бас, контрабас деген сияқты. Андреев оркестрі ол 1890 жылдардың ортасынан ансамбль болып құрылып, артынан 98 жылдар ресми түрде. Қазір 130 жылдан асты, 132 жыл. Мен 13 жыл Москваға барғанда 2013-те. Сонда 125 жылдан тойлаған. Сол оркестрдің негізінде осы біздің оркестр құрылды. Әуел Казцик, одан кейін Құрманғазы атындағы қазақ халық аспаптар оркестрі. Сол әуелі ол жаңағы домбра прима, секундалар екі шекті болды. Екі шекті болды, парный. Ми, ля, ре, соль деген сияқты. Солай болды. Ал 1957 жылы Ахмет Жұбанов реконструкция жасай бастады. Оны келген сол кезде жас дирижер арғарай алып кеткен Шамон Қажғалиев ағамыз. 58 жылдары арғарай бітіріп реконструкция. Осы домбра прима, альт, бас, сол контрабастың бәрі үш шекті болды. Міне үш шекті аспаптар, біздер қазір айтатын үш шекті аспаптар сол. Осы аспаптар және бізде осы 60 жылдардан кейін 64 жылы деп есептеледі ресми түрде біздің қазақтың этноорганологиясы, аспаптану ғылымы осы 64 жылдан басталды дейді, 60 жылдардың ортасы. Сол кездерде 60 жылдардың аяғында осы шертер, жетіген, састырнай, үскірек, тастауық, тұяқтас сияқты бүкіл осында көптеген аспаптарды дүниеге алып келіп қалыптастырған Болат Сарыбаев. Ол Ахмет Жұбановтың кеңесімен осы аспаптарды зерттеп жинай бастайды. Ол кісінің бүкіл осы Қазақстанды, осы СССР-дің барлық жерін, әсіресе Москва, Ленинградты аралап, музейлерден іздеп, әртүрлі журналдарда, мысалы қазір архивті ашсаңыздар, ұлттық кітапхана барсаңыздар, сол Ресейдегі кезіндегі болған патшалық Россия кезіндегі журналдар бар ғой. Сол сияқты 1865 жылғы Парижде шыққан Залесский, Бронислав Залесскийдің қазақ даласындағы тіршілік деген альбомы шығады. Соның ішінен гравюрлардан ол қазақ бұйымдары, киіз үйдің ішіндегі бұйымдар салынған суреттің ішінен аспапты көреді, үш шекті аспап. Және де Мырзақай деген әнші, жыршы, сказитель дейді ғой енді, өнерпаздың суреті. Онда да тап сол аспап дөңгелек түрі, тұрпайлау түрі мынандай емес. Сол кездегі аспаптардың суретін салған бойынша осы шеберлер Абуғазы, Абузар Аухадиев пен Оразғазы Бейсенбаев ағаларымыздың арқасында көптеген аспаптарды қалыпқа келтіреді. Енді сол кездерде тағы бір мәлімет берген кісі, ол мына Ташкент облысында Жоғары Шыршық, оңтүстік Қазақстан деп ол кезде де аталған. Сол жақта қазақтардың арасында 1930 жылдарға шейін шертер аспабы болған, шертерде ойнаған деген үлкен мәліметті алып келген жазушы ағамыз Рахметолла Райымқұлов ағамыз болды. Қазіргі біздің министріміз, мәдениет министрі Ақтоты Райымқұлованың папасы, сол ағамыздың жазған мақалалары, болмаса сол кісінің жазған мақалаларынан Болат Сарыбаев алған газеттер бізде бар, айтайық. Ол кісі айтқан, біздің елде
көптеген сондай әншілер болған, күйшілер болған. Сол жаңағы шертер аспабында ойнаған әшір, зарқұм, айтмат, бабақұлов деген кісілер болған. Зарқұм деген күйшінің Таңырбақ деген күйі болған деп айтатын. Енді сол аспап кезінде жоғалып, реликвия болып, артынан жоғалып кетіп, сол аспаптарды қайтадан дүниеге алып келген Болат Сарбаев. Мысалға, отырарда жатқан 600 жылдан кейін табылған деп айтылады. Састырнай қайтадан үн қосты. Бүкіл қайтадан жаңғырып, аспаптар жаңғырды. Сондықтан ол алғашқы құрған ансамблінде отырар саз деп те атаған. Артынан енді отырар саз оркестрі болып, Нұрғиса ағамыз ары қарай отырар саз оркестрін атап кетті. Ол тарихта бар негізінде. Енді айтайын дегенім, сол кездерде аспап жасаушылардың ішінде осы енді алғашқы ансамбль сол фольклорлық ансамбль болды. Одан кейінгі Торғай өңірінде болды. Ғасырлар пенесі Шерте деген ансамбль болды. Сол кезде сол өңірде Өзбек Әлжанбек деген ағамыз белгілі қоғам қайраткері сол жерде жұмыс істеген кезде сол аспаптарды көтерді, мәдениетті көтерді. Сосын Болат Сарбаев ағамыз мына осы жерде кәсіптік техникалық училище бар, қазір колледж. Сол жерде аспап жасайды, ағаш шеберлерін дайындайды. Сол жерде сабақ берді. Сол жердегі шәкірттерінің бір-екеуін айтып өтейін. Нұрлан Абдрахман, Замир Өтеш, Тұрсынбай Шәмшем, Сапар Ділман, енді бір-екеу өмірден өтіп кетті. Ал Нұрлан ағамыз сол отырар сазы 80-81-де құрылғанда папасы Абдулла аға екеуі осы аспаптардың бәрін жасады. Алғашқы жасаған отырар сазына сол кісілер. Алғашқы шертелер дөңгелектеу, жартылай овальный форма болды. Одан кейінгі аспаптар 85-87-лерде кішірек осыдан жіңішкелеу болды. Ал мына аспап айтайық 98 жыл жасалған аспап. Бұл аспапқа 22 жыл болып қалады, 20 жылдан асты. Осында шабыт сол 98 жылы шабыт фестивалі ашылды, Құрманғазы конкурсы болды. Сол кезде жасалған аспап, сонда осы талай лауреаттар болды. Енді жаңағы ансамбльдер, сол оркестр отырар сазы 16 адам болып тұрғанда 80-81-де біздер оқуға түскен едік. 80 жыл сол кезде біздерді шақырған, бірақ оқуға байланысты бара алмадық. Алғашқы шертешілер ол жерде алғашқы рет группа есебінде бола бастады, топ есебінде. Бұрын жаңағы ең алғашқы ансамбльді айта кетейін, сол алғашқы ансамбльде шертерді жаңағы тұрпай шертерді жасап, дыбыстарын салып, шектерін әуелі қылмен, одан кейін қылдың дыбысы аз болып шықпағаннан кейін арфаның шектерін салып, миляреге бұрап алғашқы ансамбльде орындаған Өтепберген Хамзин ағамыз. Ал енді ансамбльде үш шекті домбырада отырып, бірақ үш шекті домбыраның күйлерін шертерге лайықтап ойнаған, үш шекті аспапта да ойнаған, домбырада Жарқан Шәкәрім ағамыз шертерде күй есебінде ойнаған сол кісі. Үш шекті домбырада ойнады және шертерде ойнады. Сондықтан сол күйлерді артынан біздер алып нотаға түсіріп, қазір сол кісінің орындаған күйлерін орындап жүрміз. Осы ансамбльдерден кейін, жаңа айттық қой, Торғайда және отырар саздан кейін 81-82-де мен есімде сол кездерде сазген, музейде сазген болды. Сазген саз емес, сазген ансамбль болды. Одан кейін мұрагер 84-85-те ары қарай осы Адырна, Алтынай ансамбльдері құрылып, Алматы облысы бойынша жалпы облыстарда ансамбльдер құрылды, ансамбль оркестрлерді құрылды. Айтайық, Құрманғазы оркестрінде 91 жылы Айтқали Жайып барғасын шертер аспаптар ашылды. Енді айтайын деген, қазір аспапсыз біз ансамбль оркестрлерді елестете алмаймыз. Енді ары қарай айтатыным осы, ол енді біздің мәдени өмірімізде шертер аспабы кірді. Сол кезде, 70 жылдары алғашқы ансамбль болса, 80-дерде оркестрлер құрыла бастады, ансамбльде құрыла бастады. Енді
Мен оқып жүргенде 80 мен 85-те арасында оқып жүргенде 1983 жылдар ма екен, Өтепберген ағайлардан сұрайтынмын: ағай, осы бізде шертер деген аспап бар ғой, соны неге бізге оқытпасқа, мына домбыра приманың орнына, болмаса бірге балама ретінде деп. Сонда айтатын, сондай сұрақтар қоятын. Сол 85 жылы мен кафедрада қалдым. Сол 86-та әскерден келгесін, 87 жылы, осы 88 жылы мен факультатив аштым осы шертерде. Сол кездегі ректорымыз Дүйсен Қасейінов, деканымыз Тымат Мерғалиев, кафедра меңгерушісі Айтқали Жайымовтың арқасында сол жерде әуелі факультатив аштық енді. Ал мамандық ашқанда әрине ол 90 жылы сол кісілердің көмегімен үлкен көмек болып алғашқы мамандық аштым. 89 жылы ортасында мен Гнесиндер академия, қазіргі академия, ол кезде институт, сонда барып біліктілікті арттыру курсына барғанда осы шертер мен домбыра примаға барып сабақ өтіп концерт бердім соңында. Сонда олардан мен пікір алып келдім. Осындай шертер деген оқу туралы айтады да, соңында мына шертер деген аспаптың ерекшелігін, дыбысының жалпы сондай ерекшелігін айта келе, осы аспапты дамытса, мамандық ашса деген. Сол қағаз менде әлі бар, өзімде сақтаулы. Осы документті мен Москвадан алып келгем. Соның келесі жыл 90 жылы жаңағы айтқандай Дүйсен Қасейінов ағамыздың, Тымат Мерғалиев және Айтқали Жайымов ағаларымыздың арқасында осы мамандық ашылды шертер. Сол кезде сыбызғы да ашылды. 87-ші ән ашылды домбыраның ішінен. Оның бәрін айту керек, оның бәрі тарих. Мен тіпті кейде айтпай жатса, сол кісілер ренжиді, неге десеңіз ұмытып кетпесін деп. Мысалға мен шертер үйрену мектебі деген кітапта, мен соны ойып тұрып жаздым. Сол кісілердің айтқанын. Енді мен ары қарай сол 90 алғашқы осы жаңағы айттық қой, қағаздарды көрсете бастадым. Сол кездегі алғашқы мынау консерваторияға арналған программа, мынау училищелерге республикадағы арналған алғашқы шертердің программалары, бағдарламалар, оқу бағдарламаларын жасаған. Одан кейінгі сол 96-97 оқу жылында мынау бұрын ақ құмақабада мынау қайтадан шыққан 97 жылғы сборник ішіндегі Тәжік би, Жұбановтың Тәжік биінен, Бозінгеннен бастап осы сборник, осы жинақ алғашқы жинақ болып есептеледі. Одан кейінгі жинақтар мынау 2004 жылы шыққан шертерге лайықталған күйлермен шығармалар. Осы сияқты мен сол 90 жылы мамандық аштым дедім ғой. Сосын ол кезде өз классымда аштым. Неге десеңіз, мен қасымда ағайымыз Николай Андреевич Лапченко істеді. Екеуміз істеп жүрдік. Сосын Айтқали Жайым ағамыз қасына бір адам ал, өзіңнің қасына шертерден, то есть домбыра примаға алу керек болды. Сол кезде мен қасыма Зәмзәгүл Ізмұратова деген қарындасымызды адырна ансамбліне шақырып, сол 91 жылы Зәмзәгүл келді қасыма. Әуел домбыра примадан, кейіннен шертерден сабақ беріп кетті. Қазір екеумізде домбыра прима, шертер, бас деген аспаптарда сабақ береміз. 98 жылдары жаңағы шертер үйрену әдістемесі, өнері деген сияқты сол кітапшалар шықты. Одан кейін осы жылдары 9-10 біз Өтепберген Хамзин екеуміздің шертер үйрену мектебі, Зәмзәгүл Ізмұратованың және Өтепберген Хамзин, мынау Өтепберген Хамзин екеуміздің менің авторлығында, ағайдың авторлығында шыққан 324 беттік шертер үйрену мектебі кітабы. Осы сияқты кітаптар, және де соңғы жылдары Зәмзәгүл Ізмұратова шығармаларға арналған. Ал мен 1912 жылы CD, алдында 1994 жылы айтайық аудиокассет шығарған, 1 сағаттық, жарты сағаттан шертер примаға. 2012 жылы мен алғашқы Қазақстанда CD шертерге өзім орындаған 1 сағаттық. 1 CD домбыра примаға арналған
бір CD шығардым. Енді одан кейінгі осы оқу процесінің ашылғанын енді ашылғанның арқасында осы біздерде мына конкурстар пайда болды. Шабыт конкурсы 1998 жылы ашылды. Сол жерде Құрманғазы конкурсының 4-шісі болды Астанада. Сол жерде шертер қатысып, бірінші рет шертердің лауреаттары пайда болды. Асыл Садуақасқызы менде оқыған. Міне осы аспапта бірінші орындаған 98 жылы лауреат болған. Және Сания Сабырғалиева Құрманғазы оркестрінен. Екеуі алғашқы лауреаттар. Енді негізінен бітіріп, одан кейін де лауреаттар көп. Енді бір-екеуін айтып өтсем, осы Ақтөбедегі филармония директоры Елубай Кенжалиев, әуен акционерлік қор, сол акционерлік қоғамы әуен үлкен мекеменің министрліктегі президенті Ранд Камзин, өте домбыра құймен шертерді қатар бітіріп жақсы оқыған президенттік оркестрлерді сояқты басқарған басшылық қызметте болған адамдар және шертер аспабын оқыған. Енді осы шертерде күйші, әрі осы күй шығарып, өзі жаңағы лауреат Мәңгілік сарын конкурсының бас жүлде иегері Айбол Құдайберген қазір өзі шығармалар шығарады, ансамбльдерге билер, күйлер, әндер шығарады. Сол Ақтауда да жаңағы Бауыржан Көбенғалиев, сол сияқты Замзагүлде де бірнеше осы соңғылары Рания Айдын алдындағы лауреаттарын айтсақ, Жарқынбекова өзі артынан тағы да айта жатыр, қазір есіме түскенін айтып жатыр. Сондықтан енді осы оқу процесіне өтіп, қазір міне биыл шертердің ашылғаны айтайын деген 30 жыл. 88-де факультатив, 90-да мамандық болып ашылған шертер, міне биыл 30 жыл. Сол 90 жыл ашылған еді. Енді айтайын деген алғашқы бізде мәдениетімізде шертер концерт, оркестрді ансамбльде болса, одан кейін оқу жүйесіне қосылса, екінші саты, үшінші саты қазір ғылыми зерттеулер. Оны бакалаврда оқитындар, магистратура, кандидатский қорғауға, мысалға биыл менімен Замзагүл, тағы да біздің қыздар Нұргүл, Гүлфайрус сияқты қыздар осы біз Қырғызстанға ғылым академиясына түсіп, сояққа осы аспаптарды зерттеуге түсіп жатырмыз. Зерттеу үстіндеміз. Сондықтан мінекей шертердің 3-ші этапы осы ары қарай дамып жатыр. Енді мен осы жерде ары қарай енді мен айтатындарымды ұмытып кетпесем, ары қарай мен мына күйлерге көшейін. Мына жерде сұрақтар бар ма екен? Бұл жерде айтады. Сұрақтарға қазір жауап беруге уақыт болмай жатыр, дұрыс көрінбей жатыр. Енді мен алғашқы күйім Жорғаю деген күй. Бұны орындаған Жарқын Шәкәрім. Енді оның қысқаша тарихын айтсақ, Тарбағатай өңірінде бір аңшы аңға шығып, баласымен бірге шыққанда, тау тасалап ары қарай жүгіріп кеткен баласы сәл-пәл көз жазып қалады да, бір кезде шошынған дауысын естиді, жүгіріп артынан тастарды аралап барса, жаңағы Керегетас деген жерде бір үңгірден аю шығып, оны қорқытқан екен, соны көріп қорыққан екен. Сол аюдан қорып, оны алыстан жаңағы садаға оқы жететін жерден атып жіберген кезде, сол аяқ жағынан тиіп, үркіп, қашып, алыстап кетеді. Сонда жаңағы аңшының айтатыны, ол ат сияқты жорғалап кеткен екен, жорғалап, тау жағалап кетіп қалыпты, қашып кетті. Соған артынан ерге келгеннен кейін күйші, халық күйшісі күй шығарады екен. Мен сол күйді алғашқы күй тартып берейін. Жорғаю. Онда табиғаттың сұлулығы және жорғаюдың жаңағы жүгіргені бейнеленеді.
екен. Енді екінші күй мынау Қаракерей Қабанбай деген күйді орындап бергім келіп тұр. Бұл күйдің тарихы мына Тарабағатай елінде, Тарабағатайдың батыс жағында Таскестікен деген ауылдың оқушылары ел жаңағы ауыл аралап, тауын тасты аралап жүргенде, жерді аралап жүргенде, өздік өңірін, сонда найзаның ұшын тауып алады екен. Сөйтіп балдар таңданып, жаңа ауыл ақсақалы Байтілеу ақсақалдан сұраса, ол кісі айтыпты: қарақтарым, оған таңданудың қажеті жоқ. Бұл жерде деген қалқан, шоқпарлар, неше түрлі найзаның ұштары көптеп кездеседі. Бұл жерде ұрыс даласы болған. Кезінде жоңғарлардан, қалмақтардан осы жерде ата-бабаларымыз Қаракерей Қабанбай бастаған батырлар қорғаған. Осы Қарақол деген өзенге қарай, өзен оң жақ қапталына қарай осы тақсырып, қуып, сөйтіп сол жаққа қарай жаңағы қапталдап сол өзенге қуып жеңген екен дейді. Сондықтан сол жерден, сол кездерден қалған Сарын Қапталшап деген күйді тартып берейін деп, сол күй сол кезден қалған деп. Сол күйді Қапталшап, немесе негізгі аты Қаракерей Қабанбай деген екен. Сол күйді тартып берейін. Бұл күйді жеткізген Жарқын Шәкәрім ағамыз еді. Енді мен сіздерге көрсететін өнерім бұл ортек өнері. Енді арқаны кеңге салып бірнеше аспапта ойнап көрсетуге болар еді, ары қарай да күй тарта беруге болады. Әңгімені де айтуға, бірақ уақыттың тарлығына байланысты осы ортекені көрсетейін енді. Ортеке негізінде мен айтамын қазақтың қуыршақ театрының негізі деп. Мысалға айтамыз, орыстарда матрешка бар, петрушка бар, итальяндықтарда буратино, пиноккио дейді. Бізде ортеке, жезгек, басқа да жан-жануарлардың мүсінін салып, балаларға аспаппен қосып ойнаған екен. Бұл ортекені мен бала кезімде көрдім. Әкеміз күйші Бақыт Басқараев, күйші де және жырды әнде айтқан, қазір осы жерде кітабымды көрсетерім. Сол кісі бала кезімізде үйге ортеке жұмыстан ортеке жасап әкеліп, мынандай үлкен емес, кішірек, балаңшасы кішкентай,
жерге киізге отырып, молдасын құрып отырып, аяқтарын қыстырып отырып, аяғын астына ойнайтын. Содан қалмақ күй дегенді ойнайтын. Сол қалмақ күйін артынан осы жоңғардың күйі керек деген кезде қалмақтың күйін мен жаздырып, сол қазір көшпенділердің сол күйін осына кіріп кетті. Қазір ойнайтыным Тәттімбеттің секіртпесіден үзіндісіне жаңа қалмақтың күйі және Қара жорға деген халық күйіне, соның үзінділеріне Ортекем ойнап көрсетейін. Енді мен сіздерге вақыт ұтқызбай, мына жаңа айтқандай, осы жерде әкейдің күйлерін бұрын кітаптарда шығып жүр ғой. Еділ екеуміз шығарған кітап болсын, Еділ шығарды, CD бар. Мынау Аққудай Әлимедің қонған көлге деген әкеміздің әндерінен 16 ән, 8 домбыраға тек қана мелодиялар сөзімен әртүрлі ән, Әлима деген әннің негізгі ән. Оның ішінде Батақтың 4 әні бар. Содан мен Батақтың сарысының 1-2 куплетін орындап берейін. Бұны артынан әншілер айтам десе, және DVD, сол кісінің орындауында DVD жаңағы видеолар да бар. Артынан үйренем дегендерге айтып кеңес бере аламын. Батақтың сарысының үстем тап пен ағайындарға наразылығы. Біздерде көптеген батырларымыз, ақындарымыз, неше түрлі ол адамдарымызды жаңағы үкіметпен қоса жаңағы ағайындары наразы болып, ағайындары ұстап берген. Жарқын Шәкәрімовте солай болған. Осы Батақтың сарысында солай болып ұстап берген. Сол ағайындармен үстем тапқан наразылығын 2 куплетімен айтайын, басы мен аяғын. Арасындағы ойындары, домбыралары, тамақпен қысып айтатын бәрі шалдың, әкейдің орындауындағыдай. Ұқсатып көреміз. Баласай мен Батақтың сары сен бел байлап, тәуекелге бұған берен жасаған, жолдың қарсын қылдым бата тірідей, кім қиядай туған жерін емес қой, дәреже ақылы бәрі бірдей мұсағыл, іс қаладай әлін білмей ағайын, бір
бір-бірімен қастасқан соң қан төгіс болып қалды. Ой, кәдімгідей. Жаладан іс істеген шолан болыс ісімнің жай жағдайын шешпей тегіс атам бір анам басқа сені менен қашаннан алтын қызай жоласай мен батақтың атым сары дейтұғын сары жұрттың бәрі мырза боп аянбай-ақ түсті соңғы қолыңды мендей болсын. Ой балалар ай балалар ай деп қысқаша қайырайық. Ал енді асығыс әр әндерден үзінді айтып жатырмын. Енді мен бір осы шертерде де осы бір ән айтып көргім келіп отыр. Және де осы шертерде ән айтайыншы деп Сәуле Жанпейісова қарындасымыз кезінде осы 10 жылдай бұрын айтып еді. Соған кейбір шертерге сәл-пәл жаңағы ұстауын болмаса қалай алғанын, кейбір аккордты алған жерлерін көрсеткен. Ол менің бір жағынан өзіміз ойнап айтамыз, шәкіртім деп есептеледі, ұстазым деп айтады. Оған да айттым, бүгін ән айту мүмкін үлгерсем деп. Сондықтан сіздерге бір халық әні енді осыны айтып көрейін. Әншілер енді жаңағы қатты сынамаңдар. Енді шеберлік сабағымыздың уақыты біраз болып қалыпты. Енді бір күй тартуға уақыт бола ма екен? Рахмет болды. Онда мен бір қысқаша ғана бел Қабекейдің желдірмесін ойнап жіберейін. Сонымен аяқтайын.
асығыс ойнап жатырмыз. Құрметті ағайын, негізінде мен осы апрельде ортасында бір концертім бар еді. Онда шертерде күй, шертерде фортепиано мен жарты сағат ар жағында бас домбырада ойнайтын сондай үлкен концертім бар еді. Алып тастадық. Енді может артынан бір кездерде бола жатар. Сіздерге көп рахмет айтамын. Аманшылық болсын, еліміз аман болсын. Ауырмаңыздар. Әрқашанда бірге болайық. Осындай әртүрлі нәубеттерді басынан өткізген қазақ елі осы жолда жеңіп шығады дегенмін. Енді осындай өнер алаңдарында көптеген өнерпаздар шығып жатыр. Ертеңгі эстафетаны мен Сазтырнайда ойнайтын Гүлфайрус Далбағаева деген өзіміздің әріптесіме беремін. Және де бір кішкентай анонс. Осы Қазақ радиосы бүгіннен ертеңнен бастап тағы да осындай үлкен жаңағы жоба жасап жатыр. Өнер адамдары біздің Қалалық факультеті, радио, консерваторияның, министрліктің, мәдениет министрлігінің басшылығымен осы Қазақ радиосында енді 2-3 күйден әннен шығатын бізде әншілер, күйшілер болады. Қазақ радиосында тыңдаңыздар. Осы эфирде болғандарыңызға көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар. Рахмет.